Қазақтың ұлттық киімі – бұл халықтың тарихы, мәдениеті мен жаны. Ұлттық костюмнің әрбір элементі өткен тарихтың үлгілері мен түстері арқылы жеткізе отырып, ерекше ұқыптылық пен шеберлікпен жасалады. Шапаннан сәукелеге дейін ұлттық киімнің алуан түрлілігі қазақ халқының салт дәстүрінің байлығын көрсетеді. Ұлттық мерекелерде қазақ киімі дәстүрлер мен ата бабаларға құрмет көрсете отырып, әр сәтті сиқырға айналдырады. Ұлттық киімнің өзі ұлт мәдениетінің жарқын көрінісі. Сондықтан ұл қыздарымыз ұлттық киімді тек мерекеде емес, ұдайы киіп жүрсе де жарасымды болатыны сөзсіз. Заманауи дизайнерлер өткен мен бүгінді біріктіретін бірегей туындылар жасай отырып, дәстүрлі қазақ киімдерінен шабыт алады. Қазақтың ұлттық киімі – бұл өз тамырына адал бола отырып, дамуын жалғастыратын тірі тарих. Дәстүрлерді сақтай отырып, біз әлемге қазақ мәдениетінің бірегейлігі мен сұлулығын көрсете отырып, оларға жаңа тыныс саламыз. Дәстүрлерді сақтай отырып, біз әлемге қазақ мәдениетінің бірегейлігі мен сұлулығын көрсете отырып, оларға жаңа тыныс саламыз.